Апатаймен Ясин дейтін халал салонға келдік. Короче, қазір қас жасататын боламыз. Менің қасым до, короче. Бізде салон осындай қас жасайтын болады. Бірінші мен істейтін деп жатыр. Апатай мына жақта күтіп отыр мені. Қазір мұсылманский коррекция істетеміз. Мына жақта апатайға істеп жатыр. Менің қасым осындай болды. Қазір мен отырғызып қоямын, апатайға істеп жатыр. Осындай форма шықты, короче. Менің қасым осындай болып шықты. После. Біз мына жақта маған Катти Голдтың карточкасын алуға келдік. Базарда жүріп. Қастан шықтық уже. Қазір осыны алып үйге қайту керекпіз. Короче, магазин арзан шопқа кіріп кеттік. И содан бір-екі зат алып, енді шығып бара жатырмыз. Әлі базар жақта жоқ бізге, ал үйге барып дайындалу керек. Мына жақта өзімізге мороженое алып алдық. Мен мороженое қол алайын қасқа. И қазір кету керек уже, әлі жоқ. Үйге келіп, мына жақта боянайын деп жатыр апа екеуміз. Қазір кетеміз. Уже боянып бастап жатыр апа екеуміз. Короче, жартылай боянып сөйтіп жатырмын. Боянып болдым почти. Короче, кірпік жапсырмай өзімнің кірпігім бояғадым. Мынау менің, короче, өзімнің бояған кірпігім. И мынау боялмаған кірпігім. Кәдімгідей айырмашылық бар. И мен бояған туштарым осындай. Қазір көрсетемін. Вот біріншісі мынау. Қандай еді? Осындай, короче. И екіншісі мынау. Біз шығып бара жатырмық түсуге. Бала жаққа барып Қала жаққа барып қалған. Баланы танисыңдар ма? Бірінші локацияға келдік. Дала жаққа фотоға түсуге ұлттық киіммен. Мына жақта менде Сәукеле апатай. Сәукелесі, мына жақта монблогер, и жезде, сосын апатай. Мына жақта осындай атқа мінетін жер ғой негізі. Біз келдік, вот біздің машина. Апатайда фотоға түсіріп жатыр, уже киініп алды. Осы фонға түсіп жатыр. И жезде мен бәрін заттар түсіп жүрмін. Бәрін түсіп жатырмық. Күн жайлы, күшті болып тұр. Короче, бірінші локацияға шықтық. Этностильда. Шығып жатырмық, короче. Мына жақта апатай бар, мен дедім. Екінші локация бізде күнбағыс. Короче, күнбағысқа барып фотоға түсеміз. Сол кезде басқаша киімдер киеді. Мына жақта біз күтіп отыр. Күнбағысқа барады. Новый мосттан шығады да, Ақтөбе трассы. Осындай фотоға шыққан. Көрсетіп жатыр бізге блогер. Мықты фотоға шықты. Сені күшті шыққан екен, да? Біз күнбағысты іздеп уже 2 сағат, 1 сағат болды. Оралда айналып жүргенімізге и даладан келіп осындай бір жерге келгеніміз ғой. Күнбағыс деп ойлап ше. Айналып кеттік біршама жер. Кажется, бұл қурап кеткен ба или басқа нәрсенің бірдеңесі, короче, таба алмай жатырмын. Осындай толып тұр еще. Мына біз уже қиналып кеткенбіз ғой. Күнбағысты іздеп іздеп таптық күнбағысты наконец-то. Ішіне арасына ат жүр. Толып тұр. Разворот істерін. Вот ортасына кірдік күнбағыстың. Осындай болып тұр. Прям красота. Еще мен сары киім киіп алғанмын. Мына жақта менде апатайдың инстакс бар. Осымен қазір фотоға түсеміз. Мындай бері қарап тұрғанына шықтық. Но күн уже жоқ, күн шықпай тұр дұрыс. Мына жақта апатайлар фотоға түсіп жатыр. Романтика болып. Мен бүкіл заттарды ұстап осылай жүрмін. Мында апатайдың, короче, шляпасы бар. Дубайдан келген әжелер ұқсап тұр. Оның басына қалпақ киіп алып. Апатай мына жақта соны киіп не істеп жатыр. Түсіп жатыр, короче. И шешім маған беріп қойған. Құдай күте тұр деген сияқты. И мен тұрмын. Әлі фотоға түсу жалғасуда бізде. Осындай болып тұр, күн шықпай жатыр. Короче, түстік. Біршама мына жақта апатай, жезде и Камилалар бәріміз түсіп жатырмық. Сосын инстаксқа да негізі мынаған түсіп көрдік. Мен білмеймін, бірдеңесін дұрыс салмадық па, короче, ол дейтін шығармай тұр, біздің фотомыз қап қара болып тұр да несі. И вот осылай тұр. Сторисқа саламын кішкене фотолар. Астанадан қайттық и үйге келіп қалдық уже. Қазір түсеміз, рысқұлдамыз. Үйге заттарды қойып тастап, даже киім ауыстырмастан сыртқа шығып кеттік. Кішкене сыртта жүріп қайтып, потом самса, анау мынау жеп, үйге келетін боламыз. Мына жақта, мына жерден самса алайын деп жатырмыз. Мынау Біліп бізде тұрсыз даже. Кешкі асқа рожки. Жатыр кішкене. Достар, осымен бүгінгі видео аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Всем пока!